Хадиша, үміткері жоқ жандар қол көтересіздер ме? Қазір тақшы тасып қалмайық. Хамо, Ақтөре, Ізбасар, Данияр, Айбат, Бұл-бұл, Жансая, Шерхан. Бізде бәрінде үміткер жоқ екен. Бәрі жаңа таныстыққа дайын. Бірақ үміткер біреу, сәйкесінше бір қатысушы қуанады. Жарнамадан кейін. Қосайық жобасы жарнамадан оралдық, және белгі еңлік бізде. А, бұл-бұлда. Бұл-бұл бір байламға келу керек еді серге кеуімізге дейді. Я өз анонсын өзі көріп қызымыз риза етер, я. Шыдамай шыңғырып та жіберді қуанғаннан. Сәлден кейін серік пен бұл-бұлдың жаңалықтарын естейтін боламыз. Ал дәл қазір бізде жаңа таныстық, жаңа үміткер. Я, жігіттерге емес, қыздарға келді. Дана? Хадиша да жоқ үміткер. Дана да жоқ. Баян? Қымбатта бар, Жансая да жоқ. Дана, Хадиша, Жансая. Үш қыздың біріне келді. Дана, Хадиша, Жансая. Хадиша мекен. Жансая мекен. Әлде Дана ма? Жансая. Я? Дайынсыз ғой? Я дайын, бірақ күтпедім. Күтпедіңіз, біз білдік. Үміткеріңізбен еш нәрсе шықпайтынын. Кеше сіз өз редакторыңызға айтқан екенсіз, бізде бәрі тоқтады деп. Соған орай жаңа үміткер бүгін студияда. Қандай болғанын қалайсыз? Ең бірінші бойы ұзын. Бойы ұзын. Симпатичный. Сүйкімді. Тартымды болу керек. Тартымды, сымбатты. Ер азаматтардың өзінің бір әрекеттері болады ғой. Сонда ең бастысы. Анау айтқандай талап жоқ. Бірақ жас мәселесі 20 жастан 25 жасқа дейін. 25-тен үлкен болса ше? Білмеймін, көрек. Бұрын соңды отбасын құрмаған, баласы жоқ болып. Отбасын құрған болса ше? Ойбай, қиындау екен. Бүгін сондай қиын күн өзі. Шықпай қойсын ба? Баласы бар ма? Баласы жоқ. Көрейік сұрап. Сұрап көрейік өзінен жаңа үміткер келіңіз. Жайғасыңыз, қош келдіңіз. Рахмет. Есіміңіз? Али Волод есім. Али. Алидің жасы Жансая 30-да. Сізге кедерге емес пе? Жарайды, танысып көрейік. Сұрақтарыңыз, Али? Али. Мен таңдап келгеніңізге көп-көп рахмет. Ең бірінші бас сұрауым бойыңыз қанша? 1,78. Бола ма? Мен 1,78-бін. Қабылсыз бірақ. Сіз бұрын соңды отбасын құрғансыз, я? Түсінуім бойынша. Я, я. Қанша уақыт болды тоқтағанына? Қанша уақыт болды дейсіз ба? Я. Көп болды. Көп болды. Не себепті тоқтады ара қатынас? Мінезіміз келіспеді. Балаңыз бар ма? Жоқ, жоқ. Балаларыңыз жоқ, түсінікті. Негізі өзіңіз қай жердің тумасыз, отбасыңыз туралы, руыңыз туралы айта кетсеңіз, шыққан жеріңіз, тегіңіз? Алматы қаласы. Осы Алматы қаласына туылғам. Отбасым бәрі осы жақтан бірге тұрамыз. Руым Найман, орта жүз. Жақсы. Мені қанша уақыттан бері бақылап келе жатсыз? Мен туралы кішігірім болса да білес па ақпараттар? Мен сізді эфирден байқадым. Қараған болатын, бұлай
сол өзіңіздің ұстауыңыз, өз-өзіңізді сөйлеуіңіз орынды, сол себепті ұнатып келіп отырмын. Рахмет көп-көп. Ата-анаңыз, отбасыңыз, жақындарыңыз біледі ғой, мен тыңдап келгеніңізді, осы жобаға келгеніңізді? Иә, біледі. Түсінікті. Қазір өзіңіз немен айналысасыз? Жоғарғы оқу орнын бітіргеніз ба? Аха, бітіргем, жеке кәсібім бар, сонымен айналысам. Кәсіптің қандай түрі? Ол жағын айтпай-ақ қойсам, кейін... Жарайды, жеке айтып бересіз. Аха. Негізінен, қыздың бойынан қандай талаптарды, ой, қандай қасиеттерді көргіңіз келеді? Өзіңіздің болашақ жарыңыз қандай болған қалайсыз және қандай талаптар қоясыз, мысалы, ата-енемен тұру, сәлем салу, салт-дәстүрді ұстану деген секілді? Ондай қатты бізде қарамайды, бірақ енді өзіңізде келіндік ниетті білетін шығарсыз, соған байланысты ұстасаңыз болды өзіңізді. Білетін шығарсыз? Иә, білемін негізі, жалпы бізде Қызылорда қаласында салт-дәстүр... Жоқ, қармақшы. Қармақшы. Салт-дәстүр қатты ұстанады бізді. Кішкентай кезімізден сол нәрсеге тәрбиелейді жалпы. Негізінен мен толықтай дайынмын, ата-енемен тұруға, ауылдық жерге болса да, орамал тағуға, сәлем салуға барлығына толықтай дайынмын. Қандай күшті ғой. Тамаша. Маған қоятын қандай сұрақтарыңыз бар? Мен туралы негіз толық білмейсіз, иә? Иә, енді сол толық білу үшін танысуға келіп отырмын ғой. Түсінікті. Мен негізі үйдің үлкені болам. Әкешім Қызылорда қаласында тұрады. Жалпы отбасым, олар жастары 40-та. Мен үлкенімін. Менен кейін екі бауырым бар. Жалпы өзім жоғарғы оқу орнында оқып жатырмын, логистика мамандығында. Ал қазір жалпы былай хоббиім жоқ, ештеңемен айналыспаймын. Сіз немен айналысасыз? Жалпы жұмыстан, жеке кәсіптен басқа? Хоббиім ма? Иә. Мен саяхаттағанды ұнатамын және жылқымен серуен дегенді ұнатамын. Оо, жылқымен? Аха. Күшті. Бірдей екен. Хоббиіміз деп, хоббиім жоқ деп. Мен просто ұнайды маған жылқыға атқа отырған. Адреналинді мен қатты жақсы көремін жалпы. Бірге бұйырса, бәрі жақсы болса, атқа барарсыздар, иә? Иә, атқа, аттракционға барамыз бұйырса. Күшті. Сұрақтарды қатысушыларға береміз бе, Жансая? Әли, қош келдіңіз. Я қош көрдік. Әли, қош келдіңіз. Енді саяхаттау деп жатсыз ғой, басқа елге шығып көрдіңіз ба? Жоқ, басқа елге әлі шыққан. Планыңызда бар ма ертең болашақта әйеліңізбен, только әйеліңізбен? Иә, әрине. Күшті. Мен сұрақ қояйын. Қош келдіңіз, Әли. Жаңа хоббиім ат дедіңіз ғой. Өздеріңіз болашақта ат ұстауға қалай қарайсыз? Әрине. Бар да шығар мүмкін? Бар ма сізде ат? Мүмкін. Мүмкін. Ақтөреде хамода сұрақ. Иә, қош келіп отырсың бауырым. Жаңа саяхаттаған жақсы көремін деді ғой, Жанна ханым. Сондай деп айтты ма? Соны Арина, сенің түсінігің бойынша саяхаттау деген нәрсеге тек қана шетелде ғана шыққан адамдар саяхаттауға жата ма? Өзіміздің елде мен айтқым келетін сонша әдемі жерлер бар да, әлі өзіміз көрмеген. Мен мысалы туркомпанияда жұмыс істеп жүрген бір жарым жыл болды, бірақ әлі өзім бүкіл жеріне барған жоқпын. Сондықтан айтқым келетін мына шетел метел деп сыртқа қарай кете бермей, өзіміздің мына ішкі туризмді дамытқым келеді. Жалпы іште көрмеген қаншама әдемі жерлер бар. Мысалы әрбір мына облыстың сондай керемет жерлері бар, Диана хан. Шынымен ше, мен көріп таңғаламын, бірақ тек қана бара алмай жүрмін да әлі сондай. Жоқ, Диана ханым, неге деймін да, ана жерде жігіттер бұрмалап отыр да сұрақты Аринаның. Ол жай ғана айтты, мен саяхаттауды жақсы көремін, это путешествовать. А саяхаттайды қай жаққа? Шетелдерге. Это действительно ондай нәрсе бар. И жай ғана сұрайды, қай елде болдыңыз деп сұрағысы келді. Қай жақтан, дәстүрмен таныстыңыз, басқалармен дегенде. А сіздер келіп не деген сұрақ қойып отырсың деп. И на то пошло, Арина қандай сұрақ қойса да өзі білетін сияқты ғой. Не болды, өздерінің бір обидалары бар ғой деймін. Тоқта. Бұл добрата ма? Добратамен айтып тұрсыз бізге, біз слабыз көріп тұрған жоқ, біз ешқандай. Сіз слабый емес сияқсыз, қарындас. Біз неге сұрақ қойдық? Ой, мен слабый емеспін, сенен мықтырақ болмасам дегенде ғой. Жоқ, негізі бұл жерде добратасын басқа жаққа бұрмаламай қой деп тұрмын. Ассалаумалейкум бауырым, қош келдің. Сен өзің қалай? Түсіндің ба, Ақтөре? Түсіндік, Диана ханым, түсіндік. Өте жақсы түсінсең. Рахмет. Ақтөре? Бауырым, қош келдің. Сен өзің осындай тұйықсың ба, әлде кішкене ұялып отырсың ба сәл-сәл? Жоқ, өмірде бәрібір ашықпыз ғой. Ашылып отыра бер бауырым, бұл жерде ұялмай қой, бәріміз де өсіп келгенбіз, бірақ енді бір кішкене қызға деген интересің жоқ сияқты да, келдің де отырсың. Бағанан бері қыз сұрақ қойып отыр да, өзің жаттабаған сұрақтарын қойып отыр, тақылдап тақ-тақ-тақ етіп ше, қатты күткен ау деймін соған қараған кезде. Бір өзің бір интересіңді не істеп жүрсе бұяқта енді. Интерес болғанда енді оңашада таныссақ. Жоқ, қандай оңаша бауырым, сен оңаша деген әңгіме жоқ бұл жерде. Осы жерде айтасың сұрақтарыңды. Өйткені сен халықтың алдына келіп отырсың ғой. Ондай осы жерде танысып екеуің кетіп қалсаңдаршы онда. Айда?
енді қысылып отқан шығар, мен де келгенде бірінші қысылған ғой, сізде қысылғансыз деген сияқты. Негізі Жансаяға сұрақ беріп кетейін, бірінші сен адамның несіне қарайсың. Мысалға танысайын дегенде сырт келбетіне қарайды ғой, әрбірі дұрыс па? Көзіне қарайсыз ба деген сияқты, несіне қарайсың? Негізден, я бірінші сырт келбетіне қараймын, маңызды және тазалығына қараймын негізде. Тазалығына? Иә. Одан кейін сөйлеген сөзіне, өз-өзін ұстауына ортада. Сол нәрсеге қатты мән беремін. Мысалға, сіз Жансаяның несіне қарап, несіне қызығып келдіңіз? Несіне қарап? Иә. Мен оны айтып кеткен сияқты едім. Мен естімей қалдым да. Онда қайталап YouTube-тан көріп аларсыз. Диана ханым, мен сұрақ қоя салайын. Али, Жансаяның мынандай талабы бар еді ғой, жұма гүлі деген. Соған сіз соны білесіз ба, естіп едіңіз? Жоқ, естімедім. Жансаяға әр аптан жұма күні бар ғой, сол кезде гүл әкелу керек те Жансаяға. Соған қалай қарайсыз сіз? Неге бермеске? Жұма қасиетті жұма ғой. Болады, иә? Болады. Жансая, шымылдық ташамыз ба? Иә, шайық. Енді сізге келбеті, бойы маңызды болып отыр ғой. Өзіңіз көресіз, бағасын берерсіз. Жалғасам ары қарай көреміз. Шымылдық ашылсын. Жанымды тербеші, I need you, baby. Қасымнан кетпеші, I love you, baby. Сөзіме тек сенші, I love you, baby. Бағымсың берілген, I need you, baby. Болсы тек менімен, I love you, baby. Let me love you, baby. Иә, Жансая, әсеріңіз? Жақсы. Диана ханым. Қарамадыңыз ғой? Жоқ, қарадым ғой. Қарадыңыз ба? Иә. Жоқ, просто шымылдыққа ана вниманием ауып кетті да. Мен сізге бір қызық дүние айтайын ба? Аридің жасы 19-да. Он тоғызда? Жақсы. Иә, сәйкесінше мүлдем ажыраспаған, үйленбеген, отбасылы болмаған. Бәсе, сол жаңа сұрақтарға дұрыс жауап бере алмай қалды да, кішкене тұтығып қалды. Жоқ, Жансая. Не ап кісіленіп отырсын? Кісіленіп отқан жоқпын, просто мен барлық. Жақтырмайып андай қалай десін, жақсы? Иә, Диана ханым, бір нормально бір. Дұрыс, иә, дұрыс, қыздарымыз осындай болған дұрыс, сразу беріле салмай, демей, осылап тұйық болсын. Сосын жаңа I love you baby-ға мен біле алмай қалдым, Диана ханым. Не үшін десеңізші, не үшін десеңізші? Айдана билетпеді. Сол билегеннің үстінде екеуміз дұрыс білмей маған деп түсінбей жатырмын ғой мен, бұл билейік деп жатыр екен деп жанына жақындап қалсам сен не деп тұрсың, түсінбей қалдым деп. Айтшы, айтамын, мен не істеп қойдым саған, кешірім сұраймын. Қыздармен ұрысқым келмейді шыны керек, жұмка ұрысып жатыр. Сен үйленейін деп келатсың, қыздармен ұрыспашы деп. Дұрыс. Осы Айдана сені жақсы көреді мамам ше, сен бүт ауыл жақсы көреді сені ше. Мен де ол кісілерді жақсы көремін, ақтарым. Мен саған да негізі артық қоямын жоқ, просто бағана ана Даниярдың айтқан сөзін сен кекеттің қатыпына, слабость па, доброта ма дегендей. Негізі мақал мәтелдер қазақша да осы доброту, слабость не берите, мен айтып жүремін оны. А енді сіз соны айтып жүрсіз, хорошо, олай болса жақсы. Мен сені кешірдім. Ағамнан үйреніп жатырмын добротаны. Доброту, слабость не берите, на айбат, я вам говорю. Все. Бұл жерде ешқандай кекетін жоқ. Болды, болды, онда болды, конечно, конечно. Все, брат, нормально бәрі. Отыра бер. Ой, қызық ай. Сөйтіп Жансая, реакцияңыз өте күшті болды. Диана ханым. Я просто дұрыс түсінбей қалмаңыздар, менің ана вниманием бәрі шымылдық қозғалмағанға соған алып кетті, бірақ барлығы жақсы. Жоқ, бәрі жақсы ғой, негізі бар ғой біздің Жансая. Сонда элегантная қыздардың бірі ғой, ақылды деймін да, бәріміз бүйттесе бермейікші. Оның алдында қаншама эфирлер сөйлемеді, бір жабылып қалған кездер болған еді, өз-өзін таппай қалған деген сияқты. Жансаяға айтқым келеді, сен өткір пікірмен жүресің, негізі өзі жақсы, қалай, жайдарлы қыз ғой. Өзіңнің болмысыңды жоғалтпа дегім келеді. Молодец, Жансая. Рахмет, көп-көп баян. Сұрақ бізде Жандоста. Жаңа жылқы жайлы айтып жатыр едіңіз ғой. Бағана. Ассалаумағалейкум бауырым. Ассалаумағалейкум. 19-дан үйленбегенмін дегенің бәрі өтірік болды ғой, ә? Соответственно, жылқы да жоқ, ә? Жылқы ба, может. Мүмкін дегеннің ответі сонымен жоқ болды ғой. Бәлкім. Кәсіпші. Мүмкін, бәлкім. Кәсіпші. Кәсіп, бәлкім деп отырмын ғой. Өзім, кәсібім, иә, шын мәнінде жеке кәсіп бар, иә. Жоқ, просто бұл қыздың қатып қалған қағидасы бағанағы жұма гүлі ғой.
бірақ бағана сен де қасиетті жұма ғой деп айтқаның бір садақа ретінде берейін деп атқан сияқты қып айттың да? Жоқ, олай айтқым келмеді. Қасиетті жұма күні... Жоқ, мен үшін қажды күн мысал қасиетті Диана ханым білет. Қасиетті дүйсенбі, сейсенбі деп біз кете береміз да? Ал жұма күн мұсылмандардың қасиетті күні. Жоқ, мен де мұсылманмын, альхамдулла, бірақ каждый день... Жоқ, мен мұсылмансың деп атқан жоқпын, брат. Просто жұма күні болсын, мысал, бір күнді адам қойып, осы күні осы адамды қуантамын деп жасаса болады ғой, мысал. Әрине болады. Молодец. Диана ханым, айта кетейінші, просто қасиетті жұма мен гүлге салыстырудың қажеті жоқ қой. Субботаға ауыстыршы, брат, лучше. Суббота күнде нормально. Жоқ. Жұма күні деп... Жоқ, ол жансаяның талабы ғой. Оны қыз жұма күні қалатты сәбе, жұма күні берейінші. Жұма күні, брат, адам құлшылық жасайды да шы, реально. Енді гүл ол артық бір көңілдің ғана белгісі ғой, оның неше, ешқандай бір айыбы жоқ. Мен гүлді бір ойламаймын, мұсылмандарға бір қарсы іс деп, мысалы. Ол гүлде тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын, мысалы. Және сіз қазір білім алып жатырсыз, иә? Түсінбедім. Университетте білім алып жатырсыз ба? Қандай мамандық бойынша? Мен колледж бітіріп жатырмын, IT специалист жағынан, және универге тапсырып жатырмын. Енді тапсырасыз? Иә, колледж бітіріп жатырмын. Күшті, осы IT мамандығы бойынша. Иә, иә. Керемет. Иә. Жаңа сұрағым. Алисаның ата-анаңыз жансая таңдап келгеніңізді біле ме? Әрине біледі. Ол да айтылған еді бағана, иә. Ақтөре. Иә, айналайын жаңа жұмагүл дегенге қатты бүйтіп мистеп кетпеңдерші. Айналайын, кім құлшылық жасайтын күн екенін білеміз, бірақ соңғы рез жұмаға барғаныңды білмей отырсың ғой бауырым сені. Шыны керек қой, Диана ханым. Диана ханым, шыны керек, эфирде болғандықтан жұмаға негізі барып жүрген жоқпын. Біз сұрансаңыздар жібереміз. Болды, жерістен мәне. Ой, бір мәрте сұранбадыңыз да ғой, Санат. Диана ханым, просто мен енді келдім өзім деймін ғой. Просто жұма күні енді құлшылық жасау керек, просто гүл әкеп, ол керек емес, брат, менің ойымша деп просто. Жоқ. Жоқ, өте дұрыс, негізі дұрыс. Ол қыздардың жұмаға бір күнде сұраған, аптаның біреуінде ғана сұраған, ол жақсы ғой. Күнде сұрай бергеннен көрші, күнде гүл сұрай берсе де қыздарға жарасады ғой, мысалы. Я просто Алиге де дым ұнамаған сияқты негіз бар ғой. Кім өзің тұйықсың ба, либо сөйлейсің ба, брат, айтсай бір нәрсе деп. Санат, рахмет, иә. Жоқ, Диана ханым, жаңағы гүл туралы мен де айта кетейінші. Соңғы мынандай проблема қылып жатыр, бір гүл апере алмайсыңдар ма қыздарға, например. И ол қай күн болса да, жұма күні ол андай күн де, просто бір қасиетті күн. И ол күнді праздник сияқты қылып өткізу керек те, каждый аптаны. Жақсылық жасау күні, иә. Сондықтан да бір гүл жалқы емес деп ойлаймын. Ал жаңағы реакциясына келсек, Алидің, мен ойымша өзі сондай тұйық бала сияқты да, түрінен де көрініп тұр. Қызын ұнамаса, мына жерге келмейтін еді ол. Шерханның сұрағы. Бота қалай, Шерхан? Әй, шүкір, жақсы, Диана хан. Қалай, сабырыңыз жетіп жатыр ма? Сабырым, шүкір, әлі де жетеді деп ойлаймын. Сабырыңыз сарқылмасын, төзіміңіз таусылмасын. Шүкір, иә. Өз-өзім сөйтіп бас қойып жүрмін. Жоқ, жұма жайлы әңгіме айтып отырсыздар ғой, Диана хан, шүкір деймін да. Ақтөре, не болды саған, бір өзің бір рет жұмаға барып қапсың ғой, бәріне бір болсын, барын айту керек па соны? Негізі айтып жатырмын да. Бірақ менің ойым, енді жалпы жігітті көріп отырмыз, сөзі де өзі де кішкене қарапайым жігіт екенін көрініп тұр ғой. Бірақ жансая, сенің ойың өзгерді ма? Осыған дейінгі енді анау айтып келген, мен ақша мен үшін бірінші орында, махаббаттың жанында ақшаны таңдаймын деген нәрселерің қалай? Үйдегілер, сестраларың бар ғой енді сенің, мен білем ғой, ағаларың бар, айтты ма, ей қарындасым, бұндай болмайды негізі деген. Жоқ, Шерхан, сіз мен неге бірдеңе болса сестрамды айта бересіз, ажырқынды. Сені өсіріп жүрген, сені тәрбие беріп... Ол сіздің туған әпкеңіз емес қой? Мамамның туған сіңілісі, туған әпкем емес, мен үйдің үлкенімін. Енді түсіндім. Иә, негізінен мен оны бір алдыңғы маған үміткер келді ғой, Ерасыл. Сол ортаға шыққан кезде айта кеткен болатын. Жалпы мен жеткізгім келгені, маған еңбекқор жігіт керек деп. Иә, қателескен шығарым, бірақ сыйластықты таңдайтыным ол рас. Себебі сыйластықтан асқан махаббат жоқ дейді ғой бәрібір де. Дәл қазір сырласу бөлмесіндегі біздің ерекше Ерасылды өзінің тамаша үміткерімен Индирамен ортаға шақырсақ, таныстық жалғаса ма жоқ па өздерінен сұраймыз. Ерасыл. Таныстық. Таныстық әрине жалғасады. Әрине жалғасады. Қалай жалғаспасын, иә? Қалай жалғаспасын, иә. Шығарып салайық. Рахмет, сау болыңыз. Ертең күтеміз өзіңізді. Алмат.
Негізі бар, Диана. Мұт қолымы, Диана. Баян. Диана ханым, негізі жана сұрақ қойып атыр ғой, жана ақшаға қарай деп негізі жансая толығымен түсіндіріп кетті, бірақ жана шымылдық жабық тұрған кезде Али айтты ғой, енді мен кәсіпкерім, жеке кәсіпкер деген кезде жансаяның эмоциясынан бір жымиғаны болған еді, значит, ұнады дегенде ғой, ана өзінің сөздерінен. Сол. Жоқ, негізінен я болашақта мен ер азаматының бір жерде жұмысы тұрақты болғанын қалаймын. Ол нәрсенің себебі мен балашағалым қиналып бір өскенін қаламаймын. Таршылықта өскенін қаламаймын. Я өте дұрыс қой, менде де сондай деп. Диана хан, мен жансаяға бір сұрақ қоя кетейінші. Алдында Хамо мен Диана қосылды емес па? И сен сол моменттерде бір кішкене стресста жүрген сияқты болып көрінді да маған, бір историялар салып, сондай бір мұңды. И қазір сен сол нәрсені жібердің ба? Мәссаған. Негізінен жоқ, менде Хамо мен Диананың арақатынасына байланысты ештеңе болған жоқ. Я сторис салғаным біраз. Ол кімге байланысты стористер болды? Эфирға келмей қалып, сол кезде сондайлар болды ғой. Ол кезде мен неге кеттім ғой? Қызылордаға кеттім ауылға сұранып бір мәселелер бойынша. Ол кезде емес, ол кезде емес. Жо, Диана ханым, айтып кетейінші, ол кезде жеке басында өзінің проблемасы болды да, жансаяның үй шаруасында, үй жағында мысалы. Ол анасының шамалы ауырып қалғаны болатын еді. Сол кезде өте күйзеліске уайымдаған. Жоқ, Айбат, ол нәрсені негізі жансая бір ай бұрын айтқан, үйдегі отбасылық жағдай деген сияқты. Одан кейін барлығы нормально болып жүрді да. И Хамо мен Диана қосылғаннан кейін бір шынымен де сол моментте именно андай стресқа түсіп кетіп, сөйлемей ешкімге, өз өзінен бір тығылып, историялар салып, сондай эфирға да келгісі келмей сондай болып. Я, Диана ханым, мен де айта кетейінші, егер де шынымен де бір отбасылық проблема болатын болса, даже адамның сторис салуға да уақыты болмайды ғой негізінде. Және сол стористі сен қандай оймен салдың? Қандай сторис? Негізінен мынандай сторис болатын. Мен өзімнің инста парақшама сұрақ қоюды сұраған болатын оқырмандардан. Содан кейін маған бір кісі жазып жүрген, Хамо ұнай ма деп. Мен ол сұраққа осы Хамо екеуміздің, мен осы эфирге алғашқы келіп жүрген кездегі видеомызды қойдым да. Не деп жаздым? Мына кісі, осы кісі ма? Ұнатып көрмеппін деп жаздым. Болды. Ұнатуға еш нәрсе жоқ қой. Еш нәрсе жоқ. Ұнатып көрмеппін деді. Сізді ұнатпапты. Ұнатпапты. Алсы ше. Жарнама. Қосылайық жобасы бізде жаңа үміткер жансаяны таңдап келді, ал белгі бізде жандос кімде? Біткен шығар дейді жандос, бітсе біткен шығар. Ал жансая, неден тоқтадық, неден тоқталдық? Мен Хамрақұлға сұрақ қойған едім. Хамо, жансая өзінің парақшасына стори жүктеген екен, осы кісіні айтып жатырсыздар ма, ол кісіні мен ұнатып көрмеппін деп, Диана ханым, негізінде көрген шығарсыз өзіңізде. Ол жерде сұрақ қойылған, сұраққа жауап берген, бір ана аса қатты іштеңе айтылмаған. Бәсе? Тағы қандай не бар еді? Жаңа, менің сұрағым. Ұнатып көрдің ба дейсіз ба? Иә, жансаяны. Жалпы ондай іштеңе жоқ, Диана ханым. Бізде мысалы Диана екеуміз сөйлесіп жүріп не тоқтадық қой, одан кейін бір апта екеуміз үміткерді күтіп неғылып сөйлестік. Сол кезде мен неше түрлі ойлар болған менде. Қандай адам керек екен маған өз депші, қандай мінезді қыз керек екен деп. Былайша бізде артық ештеңе болмаған. Бірақ сол сториске Хамрақұлдың реакциясы қандай болды? Күліп жіберген. Күліп? Мен де күле салдым ватпет. Диана ханым. Сонда Хамо үшін сіздің жауабыңыз күлі-күлі болды ма? Мүмкін. Мүмкін. Диана ханым, айта кетсеңші, негізі бар ғой, енді жансай негізі ақылды қыз ғой, жақсы көремін өзім, бірақ мен ойлаймын да, сұраққа жауап беру барысында, во-первых, кейбір сұрақтарды можна просто үнсіздікпен, просто өткізіп тастауға, жауап бермеуге. Кейбір сұрақтарға өзіңнің суретіңді қойып, өзіңнің ойыңды жаза кетуге. Но бірақ именно Хамомен табылған видеоны оны тауып, жүктеп, содан кейін мынау кім, типа, мен олай емес дегендей, ол енді дұрыс емес, сен бәрі де білдің то, что Хамо ол бір сенің сторисыңа жауап беретінін білгендей болып тұрсың. Жоқ, Диана ханым, мен үйтіп ойламаймын. Мен сұрақ қойған сияқты мінезім ғой. Сұраққа жауап бере салайын. Иә, жалпы соңғы уақытта сол сұрақ маған көп қойылып кетті, өте көп, даже суреттерімнің астына жазылып кетті. Сондықтан да білмеймін, екеуміздің фото видеомыз болғаннан кейін салуды жөн көрдім. Иә, жалпы мен айта салайын, жаңа түсініп тұрмын, Диананың да қызғанышы бар шығар, бірақ білмеймін, ол бір қызғанатындай нәрсе деп ойламаймын.
негізінен менің ойымша Диана мен Хамон отношениесіне келетін болсақ, жалпы білмеймін, маған солай көріне ма, Хамон негізі Диана мен бір амалдың жоқтығынан жалғастырған сияқты да, осы жерде Арстан келген кезде. Если амалының жоқтығынан жүретін болса, Жансая, если амалының жоқтығынан жүретін болса, қазір мен жанымда өтпейтін еді. Жоқ, мен жай өзімнің пікірімді айтып жатырмын. Өзіңе қарата алмағандықтан, елі болмаса өзіңнің асында былай, жаныңда жүре алмағандықтан ішін күйіп отқан шығар енді. Бірақ кешіре ғой енді, қазір мен жанымда екен көріп отсың ғой, мүмкін бір ішін күйіп отқан шығар. Жоқ, Диана, қарата алмағандықтан деген әңгіме ұятты әңгіме деп ойлаймын. Просто мен қаратуға тырысқан да жоқпын негізі. Білмеймін, менде жай сондай ой пайда болды да, мүмкін сен сол ойды бір сезгенде осылай болмайтын нәрседен қызғанасың ба деп те ойлаймын да. Жоқ, ой сезгіш ханымға айтып кете кетейінші. Жалпы сендер үшін негізі үміткер қабылдауда біреудің біреумен шын жүріп өтірік жүріп атқанда бәрінің арасына түсу түк емес деп ойлаймын. Осы Жансая, серьезно айтайын, ренжіме, бірақ мен сенің тарапыңнан байқағаным, Хамо саған қарай ешқандай көзқарасы жоқ, сенің Хамоға деген көзқарасың бар екен, ол айдан анық нәрсе. Және Диана ханым, жаңа енді әңгіменің басы шықты ғой, еңілік айтып қалды, ол рас әңгіме. Адам сторис туралы айта кетейін, сториста адам енді ұнатам деп откровен айта алмайды ғой бұл қыз. Осы кісі ма дейді, конечно, Хамо деп аты жазылып тұр, ол кісінің суретін қоймасаң да белгілі негізі. Осы кісі ма деп, және жанына жақшалап, күліп, мысқылдап, керек емес сондай нәрсе. Оның бәрі сенің өзі басқаларды алдайтын шығарсың, бірақ бізді алдай алмайсың, Жансая. Екіншіден, ол онымен шын жүріп жатыр ма, өтірік жүріп жатыр ма, сенің қандай қатысың бар жалпы? Басқа қыздардың неге қатысы жоқ? Именно сен оларды бақылайсың. Потому что мына жерде қазір екеуі қосылып күшті болып жүр, түпәй-түпәй. Хамоның да қазір көзқарасы Дианаға қарай жақсы болып отыр ғой, ұрыспай таласпай ше, түпәй-түпәй. Бірақ ол нәрсе саған жеркенішті көрініп жүргеннен кейін сен депрессияда жүрсің, сен эфирға құлшынсың жоқ, не біреуге пікір айтпайсың, тек қана осы екеуіне ғана айтасың. Жоқ, ханым, мен айта кетсем бола ма? Қымбат, негізі подругам деп жақтай алмаймын шын керек, өйткені менде алдындары Хамо мен Диана қосылған кезде ол нәрсені байқадым. Кім, Жансая екеумізде дұрыс араласпай кеттік та негізінен. Күнде бірге қайтып бірге бір үйге барып жүретін едік, ондай кішкене азайып кетті. Жансая тарапынан кішкене и вправду көңіл күйі болмай жүрді, мүмкін ол и вправду Диана мен Хамоның қосылуына байланысты шығар деген ой келіп тұр. Иә, негізі Диана ханым, мен ойлаймын, Жансая өз-өзінен өтіп депрессияға түспейді деп. Мүмкін Хамо жақтан да бірдеңе болған шығар. Және де Арстан келгендегі жаңағы, мына жерде Арстан келген кезде менің көзіме былай көрінді лично. Арстан? Иә, Арстан Дианаға келді емес пе? Арстан Дианаға келді, сол кезде Хамода бір андай через не хочу бір шығып, лишь бы Арстан осын алып кетпесін, бұл менің бұрынғы жүрген қызыммен басқа жігіт сөйлеспеу керек деп, ол Дианаға сезімі асып тасып жатқаннан ғана емес, жігіттік просто бір намысы болды да, мынау мен қазір қызымды алып кетеді, лучше мен өзім ұстап алайын деген сияқты бір болған сияқты да. И біздің де көзімізге негізі солай көрінеді, Хамоның ешқандай бір сезімі емес, тек қана бауыр басушылық қана бар сияқты Дианаға. Тыңдаңдар енді барлықтарың, мынандай деп жатсыңдар, ешқандай сезім жоқ, басқа нәрсе жоқ деп. Мен ауру махаббат деген бар ғой Дианаға, мен Дианамен ауырамын шыны керек. Білмеймін, біз екі рет тоқтаттық па, Диана, сіз бір апта жүрдің ба, мен кәдімгідей Диананы сағындым. Көргім келеді, іздеймін. Үйде балдар жаңағыдай бас ауырып кетпесін деп үйдегілер сүйретті, бүйтіп аударып қояды. Бұлар жоқ кезде бүйтіп қарап қоясың, ашып қайтадан жауып қоясың. Негізі ортаға шыққан кезде менде мынандай болды. Мен бірге жүрсем ұрысып қала беремін, бірақ Дианасыз да жүре алмай жатырмын деді, понимаете? Ол сондай ситуация болды. Мүмкін өзіне де айтқан болады, мүмкін мен тағдырым өйстіп айлантыруға келіп өйстіп соғып жатқан шығар, бұрынғы істеген қателіктерімнің барлығын деп ше. Қазірше бізде жақсы түсініп келе жатыр ғой, жаймен жаймен. Енді маған шамалы уақыт керек. Бұл пікірлер Диананың өтінішінен кейін ғана айтылып жатыр ма, Хамо? Жоқ, мен уже шыдай алмай жатырмын. Жарнамадағы өтінішін айтып жатырмын. Жарнама өтініш? Менің ата-анам көріп отыр, сол үшін қазір ұстап сөйлеңіз деген. Жоқ, Диана ханым, просто қанша отыр мына жерде, екеуміздің ара қатынасымызға байланысты Диананы көп жерге түсіріп жіберді. Шыныге олай қаламаймын. Мен жақсы көретін адамды, қасымда жүрген адамдарды мен сыйлайсыңдар ма, Диананы тура солай сыйлаңдар. Сыйламайсыңдар ма, пожалуйста, екеумізді бірдей сыйламай ақ қойыңдар. Қазір мен Дианамен сөйлесіп жүрмін, значит, я этого хочу. Жоқ, мына жерде Диана ханым, самое главное, екеуі бірге ғой, Диананың тарапын түсініп тұрған жоқ, неге соншама Жансайға кекшілденіп алғанын деймін да. Не үшін кекшілденіп алдың сен? Жоқ, Диана ханым, енді мен мынандай нәрсені точкасын қояйықшы, мен отырғанда енді Хамо Жансая деген нәрсе мүлдем аталмаса екен, мүлдем.
енді вообще сен жақтан да жансая ондай нәрселер болмаса екен, енді білмеймін ғой, ішінде не болып жатқанын, оны түсінгім де келмейді. Сондықтан да Диана ханым, қазір Хамоның жанында мемін, мен жанымда Хамо бар. Так что ондай нәрселерді уже тоқтатқан дұрыс. Жансая жақты да битіп айта бермеңдерші, просто уақпен де жақсы араласты да Диана ханымша. Ол жақпен де жақсы араласып кетті. Мүмкін содан кейін сіздердің көзқарастарыңыз андай болып жатқан шығар. Басқа ойменші. По идее, екі жақта да іштен кінә жоқ. Бір дұрыс түсінбей отырсыңдар болды. Бірақ мен Жансая қарасам, Хамрақұлға ғашық қызды көріп жатқан жоқпын. Неге сіздер ол қызды Хамо үшін депрессияға түсірткізіп тастадыңыздар? Біз білеміз, өзінің отбасына байланысты, анасына қатысты мәселе болған соң ғана эфирге келмегенін. Дұрыс па? Ал мен білем, Диана ханым Жансая жақсы ойнай білетіндігін. Мен сізге осы ренжімеңіз әрине, сізге қарсы шыққандығым емес. Мен жеке ойым Жансаяға деген, қазір мен алдынға осы ситуацияға дейін қорғап келдім, бірақ кейбір нәрселерді көргеннен кейін, кейбір нәрселерге көзім жеткеннен кейін солай деп ойлап отырмын. Жансая, мен саған былай айтайыншы, қашанғы қыздар жалпы жігіттің артынан жүгіргенді қашан қоясыңдар? Жоқ Шерхан, түсініп тұрмын, я маған бір неңіз бар шығар. Бірақ мен қашан Хамоның артынан жүгірдім? Я Хамо да оны растап отыр ғой, біздің жақсы араласатынымызды. Бірақ менің бір Хамоға былай ұнату, ғашықтық сезім болмады. Мен тем более жігіт үшін олай депрессияға түспеймін. Просто бір Хамоның әзілдеп ойнап айтқан сөздерін бәлкім мен шын қабылдап қалған шығармын, бірақ бәрібір де былай ол нәрселерді мен ысырып қоя саламын. Жаңа ханым, айта кетейінші. Үміттеніп? Жоқ, мәселе үміттенгенде емес. Қалай айтсам болады? Бір жақсы араласамыз екеміз. Бір әңгімесі болатын. Мен осы қосылайыққа келмей тұрғаннан бастап айтатын ол әңгімені. Мен оның, ол кісінің... Өшім, ашық айтайын ба, Диана ханым, былай ғой. Бұрын соны мен айтатыным осы эфирде. 4 жыл жүрген қызым депші. Иә, сол қызға қатты ұқсайды Жансаяш. Мен оны білемін. Иә, бойы да, арықтығы да, жаңағы түр келбеті де келеді сізге суретін көрсеткен ғой кезінде. Мынандай ғой, бір әзілім жарасады, әңгімең жарасады, и нормально да былай. А былай мына жақтан қазір кепеш шығарып уже сен тырысып бастап жатсың ғой, иә солай ма деп. Жоқ Хамо, енді өзіңіз ғой нормально да әңгімеміз жарасады деп, қызыңыз отыр жаныңызда, өзіңіз сол әңгімені айтып отқан. Негізі ол әңгімені мен сізге Хамо басқа бөтен қыздармен араласып жүрген жоқпын. Хамо ол әңгімені осы жерде отқан барлығымызға айтып шыққан. Или әдейі айта ма, осы әңгіме шықсын деп келетті айтады. Мен деген бірінші осы Жансаяны көрген кезде қолымда тұрған стаканым сынып кетті, мен қатты ұқсаттым, прям копия деп айтатын да. И менің қазір уже ойыма жетіп отыр да, мына жерге жетіп отыр да қазір, и өзінің әңгімесіне де қарап. Стақан сынып қалды ма? Жоқ, ол негізі былай. Жындана бермеші болмайтын нәрселерге. Какие есть айтып жатыр ғой енді. Қазір ұрыс шығарасың осындай нәрседен. Мен нормально әңгіме айтып отырмын ғой. Просто нормально нәрсе деп ойлайсың ба сен айтып отқан нәрсең, Хамо? Сені түсініп отқан жоқсыңдар. Негізі былай ғой, Жанна. Жоқ, қалай түсінесің нәрсені, ойлашы, жәнінде қызың отыр. Сен айтасың да бұрынғы иә ғашық болған қызыма ұқсайды дейсің да, осы жерде осындай әңгіме айтып отырсың. Жансая, сен де отырасың да, неғып нақ жағылып жатсыңдар деген сияқты. Түріңнің барлығында, эмоцияңның барлығы Хамо деп тұр ғой сенікі. Және бұл мәселе негізі жобада көтерілмеді ғой, жобаға дейін болған әңгіме ғой. Жобаға дейін де болған, жобаға келгенде де болған. Соны айтайын да, Диана ханым, Даниярдың туған күніне барған кезде, алғаш көрген кезде мен именно сол қыз келіп келатыр ма деп ойлап қаламын ғой кәдімгідей. И қолымда стакан тұрады, жұқа екен, ұстап тұрған кезде қатты қысып тұрса да қалды, болды. Тура кинодағыдай. Диана ханым, негізі бар ғой, неге айта кетейінші. Диана, сен ренжімеші өзің түсіріп жатсың мына жерде. Бірақ сен осы екеуінің ортасында тұрған сияқты болып тұрсың. Екеуі бір-біріне бір сезімдерін айтамай жатқан сияқты негізі. Жоқ, негізі мен ойлаймын, наоборот, Жансая бұлардың ортасында тұрған сияқты. Жандос. Диана ханым, осындай нәрселер болмас үшін, Хамрақұл, сен жаңа айтып жатсың ғой, мен осы қызбен ауырамын деп ше. Нақты қадамдар жасау керек та. Бірінші несі, әкешіңмен таныстырып кішкене қыз уверенді болу үшін ше. Жоқ, Диана ханым, мен мына жерде түсініп тұрмын барлығын. Жаңа Әсел де айтып жатыр ғой, екеуінің ортасында Жансая тұрған сияқты деп. Жоқ, ондай ештеңе емес, расымен де ондай мен жақтан Хамоға ештеңе жоқ. Мен болған нәрсені қалай бар солай айтып жатырмын. Мысалы, Хамо, шыныңды айтшы, кім көріп жүр? Осы Диана мен Хамо қайтадан қосылғаннан кейін біз даже мүлдем араласпаймыз ғой. Сендер реакциямен араласасыңдар. Сен даже бар ғой, арасына түсіп отырмау. Бізді аңдығанша өздерің тірліктен тындырып жүріңдерші. Надоы болыңдар ғой шыны керек. Енді бір нормаль болып кетті. Мен саған айтайын, Шерхан,
отвечаю, ворго, вот Диана мне сурескил, вот на бронарсе шкпасы шеп, кадем где килем, амандаспаем, даже комбатан казан камасны, амандаспаем, и уезден сртта на бронарсе тандрас нарда, потом маган кеп тайурмингдер. Шерхан, сиз срах, сиз багана бир сюзинг зайт калдымиз, бир нерсилерге көзим жеткен соң деп, ал сиз неге жан саяга шүйлүгү балдымиз? Шүйлүгү баган түгүм жок Диана ханым, на Дианага жан машит, шыны мен керек. Жок жок, сиз багана айттыңыз, мен жан сая жайлы жақсы пікірде болғанмын, қолдап жүргенмін, одан кейін бір нәрселерге көзім жеткен соң ғана ойымды өзгерттім, ол қыз ойнайды дедіңіз. Демек сіз жан саямен жақын қарым-қатынаста сөйлестіңіз бе? Қызбен жігіт ретінде? А, жоқ, Диана ханым. Енді не нәрсеге сіз көз жеткізуіңіз мүмкін? Жан саяға мүлдем бөтен адамсыз ғой, еш қатысы жоқ жігітсіз. Және неге сіз айту керексіз, жансая осылай-осылай басқа адам екен, өзгерді, содан кейін мен ойымды өзгерттім деп. Диана ханым, мен сыртта, мен жансая мен, бұл келгелі кәдімгідей жақын араласқанбыз. Мен сіздерге енді былай, сыртта кіммен жақын араласып отқанбыз, сіздерге мүмкін байқамайтын шығармыз. Бірақ баста мен кәдімгідей жансая мен араласатын, и бұл қыздың не қалайтынын, бұл қыздың сестрасы барлығы мен жақсы араласқанмын да, осыған дейін, бірақ қазір араласпаймын. Просто жансая, мен саған айтатыным, білмеймін, сенің арамдығың ішіңде сияқты болды, мен сол нәрсе айтқым келеді бұл. Олай артық қат. Сен енді неге сен араға түсе бересің айналып келіп? Мен араға түсетіндей, Шерхан, нақты айтыңызшы, осындай тірлік жасап жатырсың. Сен қазір болмашы нәрсені шығарып отырсың. До этого осындай нәрсе болған бізде, маған ол үйсіп айтқан, мен оның ой әзілдеп айтқандарын шын деп қабылдадым деген нәрсе, ол уже намек. Жоқ, Шерхан, бұл жерде араға түсіп отқан болғанда, ұшым екі жақтан да сезім ашылып тұр. Бұйырды, лишний адам Диана ғана болып тұр да, бұйырды, обидно да, сол үшін негізші. Жоқ, негіз, жансая кірмей тұр. Жоқ, айта кетейікші, мына жерде қазір бар ғой, біздің нандайымыз жаман. Анау екеуін ұнатып тұр, мына екеуі сезім білдіріп тұр десе, бұлар сондай сөйтіп ойлап қалу мүмкін. Сен Диананы алшақтатпаңдар, Диананы. Жоқ, тыңдашы, Нұрдәулет, реакциясын барлығы солай болып тұр ғой. Қандай реакция? Бағана стоп қойып жансая ойнатып отыр, конкретно келген кезде осы уақытқа дейін айтпайсың ба сен айтатын нәрсең? Жансая ұят болады мынау нәрсеңше, осылай осылай мен келгенше ұқсатқан, айта салайын жарайды деп. Не әңгіме, сен саған үміткер келіп отыр ма? Жарайды, әңгімең сосын айтасың. Обязательно бүгін айту керек пе? Осы уақытқа дейін болған әңгіме ғой, уже бір жыл болды ма сен ұқсатқанына? Сен сосын Хамрақұл, сен бывший қызың ба? Бывший қызды ұмыту керек болды оны. Біреуге ұқсай ма? Біздің де бывший қыздар ұқсатқан қыздарды бүйтіп айтып отырсың, қасымда осындай жұбың отқан кезде үйленуге келатқан адам көзінше сенге бүйтіп айтпайсың ғой. Иә, айта салайын деп күліп, ол бауырым, ол просто былай ғой, шыны керек қызыңда көңіліне қараңдаршы. Сосын Диана, сен де өзің абыройыңды сақташы, айналайын, жаным әшін, сен ертең тұрмысқа шығып кетесің бе, шығып кетпейсің бе, білмейміз ғой. Әке шешең бар, анау бар, сосын қыздар өтініш бүйтіп деп әңгіме, жігіт үшін таласпаңдаршы. Сендерге айтарым, осы жерде отырып қой, кейде бар ғой, кейде бар ғой, ұялып кетемін осы қыздар сенден осындай тірліктеріңнішші. Керек не саған сол әңгімен? Жоқ, мен былай айтайыншы, андай әңгімен доғарыңдаршы, қыздың абыройын төгіп жатсын, төгіп жатсын. И так осы нәрсе проблема болып жатыр, Диана ханымшы, бір шақ тастайын десең, абыройын төгіп тастағансың, үйтіп тастағансың, бүйтіп тастағансың. Ара қатынас қой, бұл жерде мен не істеуім керек? Бұл бір жерде күлетін жер болып жатыр, мынандай нәрсе болып жатыр. Сладкий бола бермейді ғой ара қатынас. Мен просто Диана ханым, сіз сұрақ қойғаннан кейін мен айттым, иә, ашығын айтайыншы, неге болып жатыр? Бұл нәрсе мен жасырған емеспін, бүкіл айтқанмын, капец ұқсайды екен деп. Болды, басқа ештеңе жоқ. Мен қазір мен жансаймен басым кетіп жүр, мына қыз маған ұнатып жүр, ондай нәрсе айтқан жоқ. Маған керек адам, адамды айттым, қасында отыр дедім. Ана абыройын төгіп жатсын дейін айта бермеңдерші. Ағасы да үйшілер де сол нәрсеге қатты неғылып жатыр мен қазір. Дұрыс, микрофонды алыңызшы. Қамрақыл, дұрыс сенікі. Бергеш, былай ғой, мынандай ғой, Диана ханым. Өткен өмірмен өмір сүрмеу керек. Бұл өмірде алға қарай өмір сүру керек. Айналайын, қарындасым, саған айтарым, ондай нәрсені жаңағындай сөзіне может алданып қалған шығармын деп айтып жатсың да, ондай нәрсе керек емес. Сөйтіп алданба сен өмірде. Сосын Диана, саған айтамын, көтер басын, не болды саған? Нормально бәрі. Микрофонды Дианаға беріңіз, Шахтөре. Диана, сіз бұл әңгімені бірінші рет естіп отырсыз ба? Иә. Оған дейін айтпады? Мүлдем. Бұрынғы қызы жайлы? Жоқ. Қалай еңлікке айтып жүрген кезде сіз қалай естімей қалдыңыз? Бәрі айтып отыр. Жансаяның өзі келіп бізге сөйтіп айтатын деп бәрі айтып отыр. Мен қазір естіп отырмын ол нәрсені. Диана, өйтіп маған жала жауап берудің қажеті жоқ. Мен емес, Хамрақұл деп айтып жатыр бұл жерде. Алмат айтып отыр, жансая келіп маған өзі солай айтқан, бәріне айтып жүр деп айтып жатыр. Негізінде Диана ханым, біздер жансаямен ара қатынас бастаған кезде енді айтпасаң тағы болмайды, айтсаң ренжиді дейді ғой. Бірақ негізінде мен сенен сұраған жоқпын, тұра тұр тыңда. Енді ар жақта жүрген кезімізде әңгіме айтып, сол кезде маған айтады да, мен Хамрақұлдың бұрынғы қызына қатты ұқсайды екенмін дейді. Түрім, бойым, барлығы қызық, иә дейді. Мен айтамын, маған неприятно. Мысалы сол кезде
екінші найден ашуланып айқайласқан болатынбыз сол жерде. Бірақ ол нәрсені айтқан жоқпын мен. Енді айналып келгенде қара сен сол нәрсені мысалы Хамырқо басқаларға айтты. Дианаға приятны ма? Ойлашы сен кішкене. Мен де ашуланған болатын сол кезде сен үшін, сол әңгіме үшін. Жоқ, алмады мүмкін Диана, кім Жансая саған кеп айтқан шығар, но бәріне айтты деп үйтіп айтудың қажеті жоқ. Барлығымызға Хамырқо өзі келіп айтып жүр. Жоқ, мен Хамырқоның айтқанын білмейді екен, бірақ Жансая маған айтқанын білемін, бірақ мен барын айтты деген жоқпын. Маған айтқанын білемін. Бірақ енді жаңа Диана ханым сіз айтып жатсыз ғой Шерханға. Шерхан, сен жақын танымайсың, жақын араласпадың дейсің үйтіп айтсын деп. Енді кішігірім айтайын өзімнің ойымды. Негізі Жансая жақсы көреді жігітті жалпы, бірақ ол жан жаққа көрсетпейді де. Жігіттің өзіне ғана көрсетеді. Жігіт өзі сосын бүйтіп қалады. Қалай мынау чөті қызына тұр ма деген сияқты ше. Оны біздер білмей қаламыз. Ойнатып жібереді деген әңгіме ғой Диана ханым бағана Шерханның айтқаны. Демек Шерханда сіз сияқты ұнатқан ғой. Білмедім онысын. Мен енді мысалға қыз енді саған қарап әңгіме айтып отырса, қайта-қайта сұрақтарын қойып отырса кішкене ойланасыз. Стоп, стоп, стоп. Қойыңыз Диана ханым, ақ фото көріп мына нәрсені. Енді бағанағы сіздің агрессияңыз орынсыз болды. Мен онда сіз айтпау керек едіңіз. Мен талай нәрсеге көз жеткіздім. Жансая басқа адам болып шықты деп. Неге олай айтасыз? Демек, сіздерде жақын сөйлесу, жақын араласу болған сәйкесінше. Ол болмаса сіз айдаладан қайдан білесіз, қайдан естейсіз? Жоқ, мен Диана ханым, сезім болған кезде ғана агрессия көрсетпеймін ғой. Басқа да ситуациялардың әрқайсына, мысалы мен любой адамға кейіп кезде... Онда жарайды, сізге сұрақ. Не нәрсеге көз жеткіздіңіз? Көрдіңіздер ме мен жігіттер, сіздердің қателіктеріңіз осы. Айта алмайсыздар ма? Тіс жармаңыздар, айтпаңыздар. Одан кейін адамдарға арам ой тастайсыздар тағы да. Біз қазір не ойлау керекпіз? Ал енді Диана ханым, не болды мына екі ара қатынас? Нап нормальды, түп түзу келе жатқан. Жансая кіреді, бітіреді. Жансая, саған сондай әңгіме керек па жалпы? Сен кінәлісің, по факту. Мына екі қыздың, мына Камо мен Диана бүгін өліп қырылады көресің ғой, соған сен кінәлі боласың. Диана ханым, мен айтсаңызшы, негізінен Шерханның ашуын мен түсініп тұрмын да. Екеуіңіз де біліп отырсыздар, мен содан кейін сендерге айтып жатырмын. Жоқ, былай ғой, Диана ханым. Сендер білесіңдер не жайлы әңгіме болып отырғанын, бірақ ол әңгімені ортаға шығарғыларыңыз келмейді. Жоқ, Диана ханым. Біз білмейміз оны. Расымен де екеуміздің арамызда бір қыз жігіт болып сөйлесу расымен де болмаған. Шында да. Негізінен былай ғой, Данияр да менің әпкемде бұл кісіге қарап жүр деген сияқты бір әңгімелер айтқан. Содан кейін Шерхан мен қит етсе болды маған ұрсып шығатты көп жерде, ал мен ол тыңдамағандықтан осылай маған ашуланып, болды сен бүйткенсің, сен бұзылғансың деп осындай маған әңгімелер айтады. Бұзылғансың деген сөз аузымнан шыққан емес біріншіден. Мен саған просто қаңғыларыңды доғарыңдар. Алдында да айттым ғой, түнге жақын қаңғыларыңды доғар деп. Мен просто жаным ашығаннан айғайлап айтпағам саған. Және болмағаннан кейін сен сестраңа да айтқам, менің сөзім өтпейді. Керек емес, ертеңгі күні менен сұрап ондай керек емес дегендей. Бірақ айтқанмын, бір ауыз айтып қой, ана әлі 18 жасар қыз ғой. Не дегенмен де, ертең түнде ары бері болып ұрын қалмасын, қыз баласы не дегенмен деп бір ауыз айтқан мұрас. Жоқ, Шерхан, ең басымен ата-анамнан, отбасымнан сұранам. Мен қаңғыру дегенде бір таңғы 4-5-те көшеде жүрген жоқпын. Менің уақытым түнгі 2-ге дейін болды. Мен өз жолыммен барам, өз жолыммен қайтам. Жансая, сырласу бөлмесіне барамыз. Иә. Али. Ал бізде кез...